Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Сабақ бастамас бұрын бейне материалға назар аударайық. Бала не істеп жатыр? Сұрақтың жауабын бірге тексерейік. Дұрыс айтасыңдар, бала ән айтып жатыр. Олай болса, бүгінгі сабақтың тақырыбы інім ән айтады. Анық айтылған сөзді тыңдап, түсінгені бойынша қарапайым нұсқауларды орындаймыз. Тірек сөздер, сызбалар, суреттер, символдарды қолданып, постер, мәтін құрастырамыз. Жаңа сөздерге назар аударайық. Ән айту, әртіс. Қайталайық. Ән айту, әртіс. Дұрыс. Бірінші тапсырма. Мәтінді оқы, мәтіннен жаңа сөздерді тауып, сұрақ қой. Менің атым Нұркен. Мен үшінші сыныпта оқимын. Інімнің аты Нартай. Ол бірінші сыныпта оқиды. Ол ән айтады. Нартай ән айтқанды жақсы көреді. Оның дауысы әдемі. Өскенде әртіс болғысы келеді. Ол ән үйірмесіне барады. Ал енді жаңа сөздерді тауып, сұрақ қояйық. Жауабын бірге тексерейік. Ән айтады, не істейді? Әртіс, кім? Жарайсыңдар, балалар. Сендер дұрыс жауап бердіңдер деген сенімдемін. Екінші тапсырма. Мәтінді берілген тірек сөздер арқылы әңгімеле. Бірінші Нұркен, үшінші сынып, інім, бірінші сынып, ән, жақсы көреді, дауыс, ән үйірмесі. Ал ен жауабын бірге тексерейік. Жауабы, менің атым Нұркен. Мен үшінші сыныпта оқимын. Інімнің аты Нартай. Ол бірінші сыныпта оқиды. Ол ән айтады. Нартай ән айтқанды жақсы көреді. Оның дауысы әдемі. Өскенде әртіс болғысы келеді. Ол ән үйірмесіне барады. Тамаша, сендер дұрыс әңгімеледіңдер деген сенімдемін. Үшінші тапсырма. Берілген сөйлемдерді
толықтырып жаз. Жауабын бірге тексерейік. Жауабы: Нартай бірінші сыныпта оқиды. Әнел ән айтады. Аян әртіс болғысы келеді. Жарайсыңдар, сендер дұрыс жауап бердіңдер деген ойдамын. Төртінші тапсырма. Сөйлемдерді оқып, дұрыс не бұрысын анықта. Ал енді жауабын бірге тексерейік. Інімнің аты Нартай. Дұрыс. Менің атым Нұркен. Дұрыс. Мен бірінші сыныпта оқимын. Бұрыс. Нұркеннің інісі Нартай бірінші сыныпта оқиды. Е, балалар, Нартай үшінші сыныпта оқиды. Бұрыс. Оның ағасы Нұркен үшінші сыныпта оқиды. Ол ән айтады. Дұрыс. Ол сурет үйірмесіне барады. Бұрыс. Ол ән үйірмесіне барады. Жарайсыңдар, сендер дұрыс жауап бердіңдер деген сенімдемін. Бесінші тапсырма. Берілген сөз тіркесіне кластер құра. Жауабын бірге тексерейік. Менің інім. Менің інім Нартай не істейді? Ән айтады. Ән үйірмесіне барады. Музыка мектебінде оқиды. Ол әртіс болғысы келеді. Жарайсыңдар, сендер дұрыс құрастырдыңдар деген сенімдемін. Кел тақпақ жаттайық. Абай Құнанбайұлының өлеңі. Құлақтан кіріп бойдалар, жақсы әнмен тәтті күй. Көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең, менше сүй. Дүние ойдан шығады, өзімді өзім ұмытып, көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылатып. Ал енді бәріміз бірге айтайық. Құлақтан кіріп бойдалар, жақсы әнмен тәтті күй. Көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең, менше сүй. Дүние ойдан шығады, өзімді өзім ұмытып, көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылытып. Тамаша, сендер жақсылап жаттап аласыңдар деген сенімдемін. Біз бүгін сабақта анық айтылған сөзді тыңдап, түсінгені бойынша қарапайым нұсқауларды орындадық. Тірек сөздер, сызбалар, суреттер, символдарды қолданып, постер, мәтін құрастырдық. Сабақ аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар.